Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер! Музыка пәні бойынша арнайы құрастырылған түсіндірме бейнероликтер сериясымен таныстыруды жалғастырамыз. Осы роликте 6-шы сыныптың музыка пәні бағдарламасы бойынша оқу мақсаттарын жүзеге асыру жолдарын ұсынып отырмыз. 6-шы сыныпқа арналған музыка пәнінің оқу бағдарламасы бастауыш сыныптан негізгі буынға дейін қорытынды курсы болып табылады. Сондықтан да 6-шы сыныптың ұзақ мерзімді жоспардың тақырыптары түгел курс аясында алған білімдер мен музыкалық дағдылардың қорытындысы деп есептеуге болады. Сонымен қатар, оның негізінде жаңа білімдерді меңгеруге бағытталған. 6-шы сыныптың ұзақ мерзімді жоспар тақырыптары әлем және қазақстандық кәсіби классикалық музыка, заманауи музыканың жанрлары мен бағыттары, музыканың басқа өнер түрлерімен байланысы туралы, сондай-ақ поэзия, бейнелеу өнері, театр мен кино өнері байланысы жөнінде, өміріміздегі музыканың рөлі, сонымен қатар жаңа компьютерлік технологиялардың музыка өнеріне әсері, музыка әлеміндегі цифрлік бағдарламалар мен қосымшалар туралы білім мен дағдыларды меңгеруге бағытталған. Сонымен 6-шы сынып бойынша 1-ші бөлімнің ұзақ мерзімді жоспары 4 базалық тақырыптармен берілген. Олар классикалық музыканың үздік туындылары, заманауи музыка мәдениеті, музыка және өнер түрлері, музыка өмір тынысы. Бірінші бөлімде классикалық музыканың үздік туындылары негізгі 5 тақырыптары ұсынылып отыр. Олар орган музыкасы, симфониялық музыка, опера өнері, балет өнері, Қазақстанның кәсіби музыкасы. Осы бөлімнің мазмұны әлемдік және қазақстандық классикалық музыка туындылары арқылы оқушылардың музыка тыңдау, қабылдау және талқылау дағдыларын дамытуға бағытталған. 90-ның соңында оқушыларға шығармашылық жұмысын жасау ұсынылады. Олардың мазмұны 90-ның тақырыптарына бағытталған. 90-ның басында мұғалім шығармашылық жұмыстардың тақырыптардың алдын ала анықтайды және оқушыларға ұсынады. Жобаны жеке, топта, жұппен орындауға мүмкіндіктері бар. Сонымен қатар жобаны жоспарлау барысында оның күрделілігін, көлемін ескеру керек. Жобаны ұйымдастыру барысында орындау, бағалау критерийлерін алдын ала құрастырылған дұрыс болады. Онда оқушылар жұмыстың көлемін, орындау және көрсету уақытын, презентация түрін, қатысушылар санын және тағы да басқаларды анықтайды. Жоба дайындық, жасау, көрсету кезеңдерінен құрастырылады. Жобаның тақырыбын дайындау барысында мұғалім оқушылардың жас ерекшеліктерін және мектептің техникалық мүмкіндіктерін ескеру керек. 6-шы сыныптың 1-ші бөлімінде оқушылар музыка тыңдау, талқылау, дағдылар мен білімдерін классикалық музыкамен танысу арқылы дамытады. Сондықтан осы бөлімде негізгі ұғымдар келесі болып саналады. Классикалық музыка жанрлары, классикалық музыкалық аспаптар, симфониялық оркестр. Бірінші сабақ барысында мұғалімге кіріспе әңгіме ұйымдастыру жұмысын өткізуге ұсынылады. Әңгіме барысында оқушылармен бірге классикалық музыка жөнінде оның бірнеше мағынасы туралы, сонымен қатар осы 90-да меңгерілетін классикалық музыка жанрлары туралы әңгімелеу ұсынылады. Сонымен қатар жаңа музыкалық білімдер мен дағдыларды оқушылардың алдыңғы бастауыш сыныпта алған білімдері негізінде құрастырылады. Мысалы, симфония мен симфониялық оркестр және оның музыкалық аспаптар түрлері туралы білімдері негізінде жаңа білімдерді құрастыруға болады.
Орган музыкасы атты сабақтың негізінде оқу мақсаттарын жүзеге асыру жолдарын қарастырайық. Олар келесі оқу мақсаттары. Тыңдаған музыкалық шығарманы талдау және өнердің түрлері, стилі мен жанрларын сонымен қатар өнердің өзге түрлерімен байланысын анықтау. Классикалық музыка жанрлары мен түрлерін анықтау. Әуеннің көңіл күйі мен көркем бейнесін жеткізе отырып, екі дауысты немесе канон элементтерін пайдаланып, әр түрлі стильдегі және жанрдағы өнерді әндерді орындау. Сабақ мақсаттары оқу мақсаттары негізінде құрастырылады. Олар Иоганн Себастьян Бах композитордың «Токатта» және «Фуга ре минор» атты музыкалық шығармасын тыңдау және талдау. Тыңдаған шығарманың жанрын анықтау. Музыканың көркем образдарын және сипатын көрсете отырып, Ерғожа Тілепбердиевтің сөзіне, Балнұр Қыдырбектің музыкасына жазылған орган атты әнді орындау. Бағалау критерийлері. Тыңдаған музыкалық шығармадағы көркем музыкалық құралдарды талдайды. Тыңдаған музыкалық шығарманың жанрын анықтайды. Екпін мен ырғақтық суретті сақтап, музыканың сипатын көрсете отырып, орган әнін орындайды. Осы оқу мақсаттарын жүзеге асыру жолында мұғалімге келесі музыкалық іс-әрекеттер жоспарлау ұсынылады. Музыканы тыңдау, қабылдау және талдау. Әнмен жұмыс. Тыңдау, талдау және орындау. Музыкалық шығарманы талдауға міндетті түрде пәндік терминдер мен ұғымдарды әңгіме жүргізу, жазбаша жұмыстарын жүргізу барысында қолдану ұсынылады. Осы жұмыс оқушылардың тілдік, коммуникативтік дағдыларды дамытуға бағытталған. Осы слайдта сабаққа қатысты негізгі ұғымдар мен әңгімелеу жазуға арналған сөз тіркестері мен сөйлемдер ұсынылып отыр. Сабақтың кілт сөздері – жанр, классикалық музыка, орган музыкасы, токатта, фуга, орган, орган орындаушысы. Тілдік мақсаттар. Сабақтың тақырыбына қатысты пәндік терминдер мен ұғымдарды қолдана отырып тыңдаған музыканы талқылау және талдау. Диалог – жазу үшін қажетті сөз тіркестері. Орган музыкасы – бұл жанр. Музыка тыңдау барысында мен сезімде болдым, себебі орган аспабының дыбысы маған образдарды есіме түсіреді. Өйткені орган аспабының ерекшелігі алдыңғы екі оқу мақсаттарын жүзеге асыру үшін келесі тапсырмалар ұсынылады. Бірінші тапсырма. Музыкалық шығарманы тыңдау, қабылдау және талдау. Саналы түрде музыка тыңдау болу үшін оқушыларға музыкалық шығарманы тыңдау барысында ойланып көріңіздер. Бұл шығарма не туралы, оны қалай атар едіңіздер деп алдын ала ескеріп сұрақтар қойыңыз. Орган музыкасын тыңдау ретінде неміс композиторы Иоганн Себастьян Бахтың «Токатта» және «Фуга ре минор» шығармасы ұсынылады. Музыка тыңдаған соң осы слайдта берілген сұрақтар негізінде, немесе оларға тағы да қосымша сұрақтар жасап, музыканы талдау жұмысы ұсынылады. Музыканы тыңдау және талдау жұмыстарын топта, немесе түгел сыныптың оқушыларын біріктіріп өткізуге болады. Осы тапсырмаға құрастырған дескрипторлар слайдта ұсынылып отыр. Олар неміс композиторы Иоганн Себастьян Бахтың «Токатта» және «Фуга ре минор» шығармасын талдайды және шығармадағы музыкалық көркем құралдарды сипаттайды. Классикалық музыканың жанрын орган музыкасы туралы сипаттайды және ерекшеліктерін анықтайды. Тыңдаған музыкалық шығармадан алған әсері мен сезімі туралы әңгімелейді. Музыка тыңдаған соң алдыңғы
Екі оқу мақсаттар жүзеге асыру үшін екінші тапсырма екі нұсқада ұсынып отырмыз. Бірінші нұсқа – ол ақпарат іздеу. Осы тапсырманы орындау үшін оқушыларды бірнеше топқа ұйымдастырыңыз. Оқушылар ақпарат іздеу үшін өздігінен жұмыс жасау керек. Бұл ақпараттар сабақтың мазмұнына, оқу мақсаттарын жүзеге асыруға бағытталған. Мысалы, бірінші топ – орган аспабының шығу тарихы, екінші топ – орган музыкасының жанрлары, үшінші топ – орган музыкасын жазған композиторлар, төртінші топ – Иоганн Себастьян Бахтың орган аспабына шығарған атақты туындылары туралы оқушылар ақпарат дайындайды. Ақпарат іздеу үшін мұғалім алдын ала түрлі ақпарат көздерін дайындайды. Олар шағын түрде дайындалған ақпарат парақшалары, немесе тағы да басқа оқу ресурстары. Егер де мектептің техникалық мүмкіндіктері кеңінен болса, мұғалім интернет мүмкіндіктерін қолдана отырып, сабақ жоспарын құрастырады. Осы тапсырмаға құрастырылған дескрипторлар келесідей ұсынылады. Екінші тапсырманың екінші нұсқасы шығармашылық жұмыс жасау ұсынылады. Бұл жұмысты орындау барысында оқушылар Иоганн Себастьян Бах шығармасын тыңдауда бейнелеу өнерінің көркем құралдарын қолдану арқылы өз сезімдері мен ойларын жеткізе алады. Олар төс, сызықтар мен формалар арқылы. Екінші тапсырманың екінші нұсқасын мұғалім таңдаса, көркем еңбек пәнінің мүмкіндіктерін ескере отырып, пәндік байланыс жасалады. Бұл жұмысты да мұғалім алдын ала жоспарлайды. Осы слайдта екінші тапсырманың екінші нұсқасы бойынша дескрипторлары ұсынылады. Екінші тапсырмаға құрастырылған дескрипторлар. Оқушы. Иоганн Себастьян Бахтың «Токатта» және «Фуга ре минор» шығармасына сурет арқылы өз әсерімен сезімдерін жеткізеді. Өз әсерімен сезімдерін жеткізу үшін түс, сызықтар мен формаларды қолданады. Салған суретін пәндік терминдер мен ұғымдарды, арнайы фразаларды қолдана отырып көрсетеді, сипаттайды. Үшінші оқу мақсатын жүзеге асыру үшін ол әуеннің көңіл күйі мен көркем бейнесін жеткізе отырып, екі дауысты немесе канон элементтерін пайдаланып, әр түрлі стильдегі және жанрдағы әндерді орындау оқу мақсаты мұғалім әнмен жұмыс жасау жоспарлайды. Әнмен жұмыс барысында әнді тыңдау, талдау және содан соң әнді жаттау және орындау ұсынылады. Осы роликте орган атты арнайы жаңартылған оқу бағдарламасын негізінде жазылған ән ұсынылады. Оны қазақстандық ақын Ерғожа Тілепбердиев пен композитор Балнұр Қыдырбек жазды. Әнді жаттар алдында әннің мазмұны, мәтіні, әуенді талқылау жұмыстары өткізіледі. Оқушыларға қатты әсер ететін іс-әрекет ол мұғалімнің орындауындағы ән. Ондай мүмкіндіктер болмай жатса, жүйелі әдістемелік кешенді келесі сілтеме бойынша әнді жазба түрінде тыңдауға болады. Осы слайдта үшінші тапсырмаға құрастырылған дескрипторлар ұсынылып отыр. Келесі слайдта орган әннің мәтіні ұсынылып отыр. Әнді талдап болған соң әуенді фразалар арқылы жаттаңыз. Сонымен қатар әнді ноталармен жаттау ұсынылады. Ол үшін оқушылардың дауыс мүмкіндіктерін ескеру керек. Нотамен жаттау үшін әннің клавирі ұсынылады. Оны осы слайдтағы сілтеме бойынша алуға болады. Сонымен қатар әнді екі дауыспен орындау ұсынылады. Оқушылардың назарын орындау барысында дыбыстардың артикуляциясына, тыныс алуына баса назар аудару керектігін естеріне салыңыз. Құрметті әріптестер,
Осы бейнероликте 6-шы сыныптың музыка пәні бағдарламасы бойынша оқу мақсаттарын жүзеге асыру жолдары көрсетілді. Келесі бейнероликте 2-шы 90 бойынша оқу мақсаттарын жүзеге асыру жолдары ұсынылады. Назар қойып тыңдағандарыңызға көп рахмет!